Ұсақ моторика мен ірі моториканың пайдасы қандай? Олардың айырмашылығы неде? Осы сұрақтарға жауап алғыңыз келсе, видеоны соңына дейін көріп, каналға тіркеліп кетіңіз. Ұсақ моторика мен ірі моториканың айырмашылығы – ұсақ моториканы дамыту дененің кішкене бөліктерін, атап айтқанда, саусақтар мен қолдардың дәл қимылдарын жетілдіруді талап етеді. Ал ірі моторика дененің үлкен бөліктерінің қолдың, аяқтың, арқаның, мойынның қозғалысын талап етеді. Жалпы ірі моторика үшін ашық ауада жаттығулар, күнделікті жаттығулар, жүзу, жүгіру, секіру, спорт секцияларына бару өте пайдалы болады. Ал мектепте дене шынықтыру сабақтары. Бала дене жаттығуларын орындаған кезде ол өзінің іс-қимылдары туралы ойлануы керек. Бұл мидың екі жарты шарында қамтиды. Әртүрлі жарты шарлардың жұмысы көптеген мектеп пәндерінде қажет болады. Мысалы, әңгіме ойлап табу, және оны жазу, ертегі кейіпкерлерін елестету, салу, және тағы басқалары. Сөйлеуді дамытуда жалпы моториканың маңызды рөлін атап өтпеу мүмкін емес.